22 маусымнан бері Астанада халықаралық деңгейдегі тағы бір ауқымды шара өтіп жатыр. Ол 14-ші Евразиялық медиа форум. Әлемнің 60-тан астам елінен келген 600 қатысушы жалған мәлімет таратуды тыю мен ақпараттық кеңістіктегі қауіпсіздікті күшейту мәселелерін таразы табағына тастаған. Онымен қоса әлемдік экономика мен геосаяси ахуал да назардан тыс қалған жоқ. Форум жұмысы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысушыларға арнаған жолдауынан басталды. Хатты мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова оқып берді. Еуразиялық медиа форум 15 жылдық қызметі барысында журналистер қоғамдастығының өзекті мәселелері ғана емес, кең ауқымды жаһандық проблемаларда талқыланатын басқосуға айналып, лайықты беделге ие болды. Әлемде қайғылы оқиғалар жиілеп, шиеленіс пен дағдарыс белең алып жатқанда осында диалог алаңдарының құрылуы заңдылық. Ғаламдық жаһандану кезеңінде ақпарат кеңістігіндегі қауіпсіздікке зор назар аудару қажет. Әлеуметтік желілер сонымен қатар телевизия саласының дамығаны құрлықтардың басын құрап, түрлі ұлттардың жақындасуына септігін тигізгені анық. Десе де технологиялық шарықтаудың өзге де бұлыңғыр тұсы бар. Форум барысында сол мәселелерге айрықша мән берілді. Острее поднимаются вопросы журналистской этики. Кез келген ақпарат тексерілген, ашық әрі айқын болуы тиіс. Саяси ықпалдастық, достық қарым-қатынастардың бәрі тек шынайы, расталған ақпараттық жүйе негізінде қалыптасады. Меніңше, тілшілер қауымы қызметтік этикаға баса назар аударып, медицина мамандары Гиппократқа ант берген сияқты, өзіндік ант беруі тиіс. Бүгінде демократияны жамылып, бостандықты бұзу, соғыс ашу фактілері жиілеп кетті. Бұқаралық ақпарат құралдарындағы материалдардың дені тапсырыс арқылы жасалуда. Бұрмаланған ақпарат әлеуметтік желілерде де кеңінен жайылған. Салдарынан әлемдегі текетірес жанжалдардың алдын алу мүмкін емес болып отыр. Сондықтан ақпарат кеңістігінің идеологиялық ахуалын қадағалап, дұрыстауы қажет. Мәселен, мұнай өндірісі төмендегенде баламалы энергия көздері саласы дамиды. Электр қуаты арзандап, атмосфераға бөлінетін улы газдар төмендеп, ғаламдық күн жылынуы секілді проблема шешіле бастайды. Біздің мақсатта осы, шикізаттан бас тартып, таза экологиялық өнімге көшу. Әлем шары бәріне ортақ үй, сондықтан жаһан елдері жеке-жеке емес, бірге даму керек осы бағытта.